Жасында албырт өстім, бойда тұра. Айлаға, ашуға да жаттым шырақ. Ерте ояндым, ойландым, жете алмадым. Етек басты көп көрдім елден бірақ. Ішім толған буменен сыртым нұрдей. Мен келмеске кетермін түгендірмей. Өлең шіркін, өсекші жұртқа жаяр. Сырымды тоқтатайын, айта бермей. Рахмет. Мұқағали Мақатай, көзің нұрсыз дейсің сен. Содан бері шынымен жыламадым. Сүріндім ғой, қой жолы құламадым. Көзің нұрсыз дейсің сен әлде зере, әлде бір шынымен ақ сынағаным. Оның рас, несіне қынжыламын, нұрсыз көздің көрсеңші тұнжырауын, жанарымның жартысы ағып кеткен, себебі бір мәрте шын жыладым. Аттан да кеп, жау туын құлатуға, қуат берсін, жетсін бір мұратына. Желе жортып артынан ілестім мен, қонып қалған әкемнің құлағы. Ақпан желі біріккен үскірігін, шырылдатып бір қысып ысқырып. Ес білгелі ең алғаш жылағаным, кешіргейсің, есіме түсті бүгін. Жылаймын деп, онда мен жыламадым, шыдамадым, қайтейін шыдамадым. Алпамыстай әкемнің өкіріп кеп, көріп қалдым шанадан құлаған. Болсам дағы тұңғышы шөлдеген, маңдайымнан иіскеп көрмеді. Өкіріп кеп аймалап жылап жатыр, тік көтеріп қойды да жерге. Өзі кереп жатқанда шаңырағым, шынымен да сонда мен аңырадым. Өкіргенде тау тұрды күңіреніп, сондағы әке қазіргі әруағым. Қауым келіп, қаумалап алып кеткен, қап-қараңғы дүние жарық. Көзің нұрсыз дейсің сен, сонда менің жанарымның жартысы ағып кеткен. Мұхтар Шағанов, әкенің күні. Шомбал жігіт кіріп келген. Әке деді ол кірген бойда, әке деді еркелеп. Үруші едің маған ылғи өкпелі, теуші едің мал болмайсың деп мені. Сол сөзімді сірә қайтып аларсың ау шамасы. Аты шулы Баймағамбет сұлтан маған берген қарашы. Төрде отырған әкесінің жанына бат-бат басып тұрды. Алтын шеңбер әдептелген жағасы сұрыш баласы. Иә, сөйле. Қандай ерлік көрсеттің? 2 ай бойы қайне, қайда жол шектің? Деді әкесі. Баласы айтты. Топ басындық төрт адам, Махамбеттің жақыны, ықыласты үгіттеп, ақтап арқаға, қосып алып ортаға. Бұл түгелдей мынау бұның ақылы, ердің жетер әңгіме бұл ортаңға, тапы сыза қармақ салып, Махамбетті алдап соғып, басын кесіп, сыйға тартып, сұлтанға. Ой, залмай, залмай, түсі қара залмай, бұнша залым екенді қайдан келген танымай, бұдан өткен зорға сірет болар ма, бұдан өткен зорға сірет болар ма, деп әкесі жас жігітке. Қабағыңды жаба қалды неге мұң, әке, сенің қай сөзіне сенемін, есіңде ме, менің бала күнімде Махамбетті жек көремін дегенің. Рас, ұлым, айтылған сөз оқпен тең. Бір кезде мен Махамбетті жек көргем, әлде кемшін шағым еді ол ақынға, пенде қой салған мені тағымға. Оған себеп сенің анаң жасынан ғашық болған сол Махамбет ақынға. Азаппенен атса да асау таңдарым, қайраған жоқ қызғаныштың қаншаның. Іштен тынып жүре бердім, төзгем жоқ, өзін шексіз құлай сүйген жан бар. Қайран ақын сезген жоқ, ол дегенде от жалындап көзінен, тамсанатын нақ бір бағы табардай сөзінен. Ол ақынға деген іңкәр сезімін көлге бірге ала кетті ол өзімен. Әттең, бізді сормаңдайлы жайықта, ерлер аз ғой бара алатын байыпқа. Тым кешіктім, Махамбеттей батырға, бүкіл қазақ ғашық болса айып па? Құдіретті шындығынан танбаған, парасатын ізгілікке жалғаған, ақын деген киелі аққу самғаған, ал ендеше ақбудаттан пендені қай атанан көріп едің оңбаған. Бұл салада сен бірінші адамсың, адам емес, ең бірінші надансың. Ел дәстүрін, ер дәстүрін қорлаған, нақ мынандай қасиетсіз оқиға бұрын қазақ топырағында болмаған. Қандай қиын кезеңде де туған ел ақындарын жанын салып қорғаған. Түсінбедім, армандап едім мен ұлым, Ертең сені қойып жердің өтіне, ызалы бақ түкіреді бетіне. Сол қорлықтан құтқарайын сені ұлым, және озат оңайлықпен тыйылмас. Жә, жолымыздан шиылмас, енді сенен кесірінен маған да туған жердің топырағы бұйырмас. Жә, не қайыр, налым елін налма, сорлы балам, туысым-ау сорма. Жүр, кеттік қане, шегінді ал қолыңа, деп ұясына күнтірледі батқалы. Түксиеді мінері құм шатқалы, олар үлкен қара жолға түсіп алып, бір төбенің басына келіп тоқтады. Оңал төбе саған сұңғат шығарсың, болатынын ұғарсың, сен әрине құрамайды көзге атқан, атқан оғын маздатқан, менің мерген екенімді ұмытпаған шығарсың, деп әкесі басынан деді. Дір-дір етіп, ұмытқан жоқ, деді ұлы. Балам, өмір қызығымның өлшемі, өзің едің қайғым болдың еселі. Басына шық кәне мына төбенің, осы арада қалдырайын сені. Қараладың қасиетті мекенді, жараладың тұрмастай қып әкенді. Мына жолмен өткен жұрттың аузынан маған беттің шырынданған шәтенді. Мүмкін ұғынарсың сонда қатенді, кім аяққа басса дала заңын, ұмытқаны қатал тарих сабағын. Кешір мені, таусылды бар амалым, дала заңым, баба заңым, қарағым, деп әкесі оңалды садағын. Рахмет.